Өзгі тақырыптарға ойыссақ, бизнес нысандар демалыс күндерде жұмыс істейді. Мұндай шешім премьер-министрінің орынбасары Ералы Тоғжановтың төрағалығымен өткен ведомствоаралық комиссияның отырысында қабылданды. Атап айтсақ, сұлулық салондары, шаштараздар, фитнес-орталықтар, спорттық сауықтыру орталықтары, спорттық кешендер, спа-салондар мен сауналар ашық болады. Сондай-ақ, бассейндерге баруға рұқсат. Тек алдын ала жазылу шарт. Сенбі, жексенбіде діни нысандар да жұмысын жалғастырады. Өзге де жағымды жаңалық, медициналық маскалардың шекті бөлшек сауда бағасы 80 теңгеден 60 теңгеге дейін төмендеді. Сондай-ақ 3-90-да атаулы әлеуметтік көмек тағайындалғандарға төлем беру түрде ұзартылады.